Жаңалықтарымызды білім саласы жалғайды. Шымкент жоғары педагогикалық колледжі шетелдік орта арналы оқу орындарымен ынтымақтастықты арттырып отыр. Оқу орнының басшылығы Ташкент педагогикалық колледжімен меморандумға қол қойды. Техникалық және кәсіптік білім беру жүйесіндегі халықаралық ынтымақтастық форумының нәтижесі қандай болмақ? Тілшіміз тарқатсын. Шымкент жоғары педагогикалық колледжі шахардағы орта арнаулы білім беретін көшбасшы білім ұясы. Қазір оқу орнының ұжымы білікті маман даярлау ісіне бек кіріскен. Соның алғашқы қадамы ретінде ташкенттік әріптестермен байланысты арттырып отыр. Енді екі елдің шәкірттері бір-бірімен кәсіби техникалық бағытта тәжірибе алмаспақ. Әдістемелік, ғылыми көмек көрсетеміз, және бірлесіп семинарларды, конференцияларды өткіземіз, және арғарай біздің мұғалімдеріміз, немесе оқушыларымыз тәжірибе алмасу мақсатында бір-біріміздің колледжімізге барып, экскурсия жасап, немесе сол жерде оқитын болса оны айтып, осының барлығы меморандумға көзделген, көрсетілген. Қазақ пен өзбек арасындағы бауырмалдық бұрыннан қалыптасқан, сондықтан екі елдің ұландары да техникалық бағыттағы білімді жетілдіріп, ортақ мүдде жолында еңбек етпек. Жаңартылған білім мазмұнының негізінде стратегиялық дамуға алып келетін келіссөзге шетелдік әріптестер де дән риза. Бізді өте жақсы қарсы алды, сол үшін ризамыз. Жалпы екі ел арасындағы білім ынтымақтастығы бұған дейін де берік болған. Енді осы келіссөздің нәтижесінде балалар білім алып қана қоймай, өзара достасып, ары қарай бірге жұмыс істесе дейміз. Қазір Қазақстанның білім деңгейі өте жоғары, Өзбекстанның да шәкірттері қалыс қалмайды деп ойлаймын. Сондықтан осы меморандум жетістікке жетудің жолы болмақ. Шымкент жоғары педагогикалық колледжінің жеткен жетістіктері орасан. Қазір осы оқу орнының студенттері шетелдерде тәжірибе жинақтап жүр. Білім ұясын тәмамдаған шәкірттер толық жұмыспен қамтылады. Енді меморандум негізінде студенттер Ташкенттен тәжірибе алмасуға мүмкіндік жасалады. Ол әсіресе техникалық бағытта білім алушыларға тиімді болмақ. Перизат Биназарқызы, Батыр Оразбеков, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.